Üstel tenisten halkarlık arenadağı jetsizliklerimiz az emes. 2-1'de olimpiadağa katısıp köptegen halkarlık jarıslarda topşırgan Kazakstan tenisi Kirill Gerasimenko əlimdik reytingde 35-ci orında geled. Qazırgı vaqtta otandasımız Germaniyanın Bundesliga'nın Werder Bremen klubunda önür görüste. Däl osı Kirill Gerasimenko'nın izin basqan jarıslarımız üstel tenisine ağılıp kelip jatır. Üstel tenisi Kazakstan'da köterilip atır, köterilip atır. Köp ballar katılsat. Bizde bapkerler bolup kazırdı. Olarga endi jaylaklar köterilip atır. Tojı ol jaqsı bolup köterilip atır. E bizde üstel tenisi takoy evropeyski, kazyatski stil bari birge bolup bizde jaqsı bolup atır sol. Болашагынан зор үмүт күтүрөтүн жаштардын бири Алан Курмангалиев үстөл теннисине 7 жашында келген тума талант арага 2 жыл салып эл чемпион атанды. Карагандылык саңлак Казакстан үстөл теннис тарыхында спорт шеберин ордаган эң жаш спортчу ретинде калат. 2019 жылы жаш өспүрүмдөр арасынан үздүк теннисчи атанган Алан казыркы убакта 15 жашка дейинки спортчулар арасынан алем рейтингинин көш башында келет. Жуурда Алан Курмангалиев Катар элинде өткөн халкаралык жарышта 2 күмүш жүлдө утуп алды. Парень очень перспективный. Өте талантты жігіт. Өзінен үлкен қарсыластарын сан соқтырып жүр. 15 жасқа дейінгі спортшылар арасынан бірінші. Кирилл Герасименконың өзі осы жаста мұндай нәтиже көрсеткен жоқ. Алан болашақта әлемдік деңгейдегі спортшы болады деп ойлаймын. Жуырда үстел теннисінің шеберлері Алматы қаласында бас қосты. Командалық ашық чемпионат шаһардағы су жаңа үстел теннис орталығында өтті. Біріншілікке Қазақстан командаларымен бірге Өзбекстан және Қырғыз елінен келген спортшылар қатысты. Аламанға ат басын бұрған атлеттер турнирдің жоғары деңгейде өткенін атап кетті. Судействода отырған үлкен басшыларға да, судьяларға да өте жоғары деңгейде дайындалған командаларымыздың бәрі қарсыластарымыз өте жоғары деңгейде дайындалып келген. Осындай жарыстарға құдай қалды жиі-жиі келе берейік. Осы келесі турларда одан да жақсы өнер көрсетеміз деген ойдамыз. Очень впечатлил зал новый. Алматыдағы жаңа зал әлемдік стандартқа сай салынған керемет кешен. Біздің көршімізде осындай зал барына қуанып тұрмын. Мұндай зәулім ғимаратта спортпен шұғылданудың өзі біз үшін арман. Чемпионат нәтижесіне келетін болсақ, Суперлига жарысында Талдықорған қаласының Саркам командасы топ жарды. Қатарынан 9 ойын үздік шыққан 7 сулық ұжым бірінші тур қорытындысы бойынша көш басына шықты. Екінші орынға Қарағанды командасы көтерілсе, алғашқы үштікті Өзбекстаннан келген Хван Мангым спорт клубының спортшылары қорытындылады. Бұл жарысқа тыңғылықты дайындықпен келдік. Мақсатымыз жеңімпаз атану болған, бірақ осы жолы үшінші орын алдық. Қарсыласымыз өте мықты болды. Кездесулер тартысты өтті. Атап кетерлігі жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Бірінші лига ойындарда тартысқа толы өтті. Бірінші орын үшін таласты Өзбекстанның Андижан және Алматы қаласының Алға Экспресс командалары өзара мықты анықтады. Бұл бәсекеде көршілес елдің спортшылары үздік шықты. Өзімнің өнеріме көңілім толды. Өзбекстан командасымен болған кездесу тартысты өтті. Біз 2-1 есебімен алда тұрдық. Дегенмен шешуші сәтте қарсылас команданың спортшылары 3-2 есебімен басым түсті. Бұл жолы сәттілік жетіспеді деп ойлаймын. Келесі жолы қарымта қайтару үшін барымызды саламыз. Командалық Қазақстанның ашық чемпионат 4 кезеңнен тұрады. Екінші және үшінші тур ойындары жаз бен күз айларында өтетін болса, соңғы шешуші кезең желтоқсан айына белгіленді. Сондай ақ қыркүйек айында Халықаралық үстел теннис федерациясының аясында Алматыдағы теннис орталығында ірі деңгейдегі жарыс өткізу жоспарда бар. Сонымен бірге отандық спортшылар шетелден келетін тәжірибелі теннисшілер бірігіп оқу-жаттығу жиындарын өткізетін болады. Бапкерлермен жұмысты күшейтеміз. Сәуір айында Қытайдан тәжірибелі мамандар келіп біздің бапкерлерге арнайы дәріс береді. Ал қыркүйек айында Халықаралық үстел теннисі федерациясы аясында үлкен турнир өткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Алматыдағы теннис орталығының жалпы ауданы 5200 шаршы метрді құрайды. Бұл жерде спортпен шұғылдануға толық жағдай жасалған. Қосымша жаттығу залдарынан бөлек қонақ үй мен асхана бар. Қазіргі уақытта Алматы, Қарағанды, Павлодар, Тараз қалаларында теннис орталықтары ашылды. Ал Өскемен, Ақтөбе және Шымкент қалаларындағы орталықтардың құрылыс жұмыстары аяқталуға жақын. Еліміздің үстел теннисімен шұғылданатындардың саны 170 мың адамға жетті. Оның ішінде жүйелі түрде жаттығатындардың саны 7 мың спортшы. Олармен 200-ден аса жаттықтырушылар жұмыс жасайды. Үстел теннисі Қазақстанда қарқынды дамып жатыр. Облыс орталықтарымен бірге аудан, ауылдық жерлерде ұйымдастыру шаралары қолға алынады. Биылғы ашық чемпионатқа 55 команда қатысып отыр. Бұл жаңа рекорд. Бұл дегеніңіз жылдан жылға елімізде үстел теннисіне деген қызығушылықтың артып келе жатқанын көрсетеді.
Елімізден кеншілер шақарында сарырқа үстел тенес орталығының ашылуы кездей соғы емес. Себебі қарағандылық үстел тенесінің шеберлері ұзақ уақыттан бері Қазақстанда көш бастап келеді. Сондықтан дәл осындай зәулім ғимараттың ашылған тұрғындар да құп санайды. Ғимараттың жалпы ауданы 4500 шаршы метрді құрайды. Мұнда Халықаралық үстел тенесі федерациясының республикалық және халықаралық турнирлері. Сонымен қатар оқу-жаттығу жиындарын өткізуге мүмкіндік бар. Құрылысына 1 миллиард 950 миллион теңге жұмсалған нысанда 18 үстелге арналған ойын залы, 9 теннис үстелі орналасқан, жаттығу залы, медицина және массаж кабинеттері, әкімшілік ғимараты, төрешілер мен бапкерлердің бөлмесі, мәжіліс залы мен VIP орындар бар. Бұл өз кезегінде ел спортшыларының шеберлігін шыңдауға ықпал етеді. Халықаралық талаптарға сай әлемдік дәрежедегі үстел теннис орталығының жұмысымен мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың танысқаны ел есінде. Ашылуда президент бұқаралық спорттың дамытудың, дене шынықтыру мен және спортпен айналысатын халықтың санын арттырудың маңыздылығын атап өткен еді.